Бүгінгі өнер хроникасы бағдарламасынан көретіндеріңіз. Асқар Наймантаевтың шәкірті шығармашылығын қолға алмақ. Елдің жердің батасын алдық, он шақтаның болғанша бір хитаның болсын. Қайрат Нұртас Шыңғыс Құралбаевқа не үшін алғыс білдірді? Үлкенге құрмет кішіге зерт көрсетеді екесін деп, о ағамысын алғысын алдым. Шыңғыс Құралбаев туған ауылына қандай тосын сый жасамақ? Қазақ эстрадасындағы тарап кеткен танымал топтар жайлы не білеміз? Мүшелері өнерден бір жола кетті ме? Толығырақ бірер секундтан соң. Кез келген өнер иесінің мақсаты халықтың алғысы мен батасын алу. Себебі бата арқылы танымалдылығы артып, патша көңілді көрермендердің қошеметіне бөленеді. Сондықтан өнер өкілдері үнемі шығармашылық ізденіс үстінде жүреді. Әнші Шыңғыс Құралбаев та еңбектенуден жалыққан емес. Ол халыққа өзді әндерін ұсыну үшін шығармашылығын мықтап қолға алған. Елдің жердің батасын алдық, жақсы шығармашылықпен қолға алып айналыстық. 2-3 ән жаздырым десем болады. Енді 10 атың болғанша бәйгеге шығатын бір тұлпарың болсын дейді ғой сол. 10 шақтаның болғанша бір хитаның болсын дейді, соған енді әйтеуір қолдан келгенше әрекет жасап, тырысып, талпынып, әрекет жасап жатқан жайымыз бар. Әндер жаздық, кештер бердік, батасын алдық, тегін концерттер бердік. Жалпы айта берсек көп. Ең бастысы ойлаймын, ән шын жүректен болса, халықтың жүрегіне жетеді деп ойлаймын. Ал егер де жеткізе алмасақ, ол ғұмыр ұзақ болмайды деп ойлаймын өзім. Бірақ енді Аллаға шүкір, шын ниетімізбен, шын көңілімізбен, әр сөзіне мән беріп, әр әннің музыкасына мән беріп, сөйтіп еңбектеніп жасап жатқаннан кейін, мен ойлаймын, халықтың жүрегінен орын алатын шығар деп ойлаймын. Шыңғыс Құралбаев әннің бағын әнші ашса, әншінің бағын ән ашады деген пікірді ұстанады. Жақында ауылдағы ағайындарға арнап, су жаңа бейнебаянын түсіруді жоспарлап жүр. Қазір досым Қалмырзаев деген ағамыздың «Достарым» деген бір жаңа әніне аранжировка жасасып жатырмыз. «Ай-ай, асыл достар» деген әніне. Бұйыртса, сол әніміз жақсы сәтті шықса, сол әнімізге бір бейне баян сүрсек бе деген ойымыз бар. Ол енді әннің табиғаты сол ауыл деп ойлап тұрмыз. Мен өзім Алматы облысы Бақанас деген жердің тумасымын. Сол жақтан 1992 жылы дүниеге келіп, осы Алматыға көшіп келіп, ары қарай осы Алматыда оқып дегендей. Сол туған жеріме барып, бейне баян түсірсем ба деген ойым бар. Сондай жоспарларымыз бар. Алда жоспарларымыз көп. Өнерге әркімнің ақ бар таласы деп бекер айтылмаған. Бала кезден ән айтып өскен Шыңғыс өскенде заңгер мамандығын алып шығамын деп еш ойламаған. Негізі музыкальный актерскийге түсейін деп ойлағам. 2007 жылы өнер болатын жүрегім қалау. Сонымен әкешім нағаш ағамнан сұрап, ой, мынау баламыз осы өнерге ынтасы бар, жүрегі өнерді қалап тұр, осы қалай қысақ болады дегенде бір ақыл кеңес сұраған. Сол кезде енді ағам айтты, ой, өнер жол ауыр жол, сондықтан басқа мамандықты таңдап көрген дұрыс деп сондай. Бірақ енді өздеріңіз қараңыздар деп сондай да кеңестер беріп жатты. Кейіннен соның әкешім, ой, құрсын баламыз деп. Енді кез келген ата ана баласы үшін уайымдайды ғой. Сонымен 2007 жылы Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев атындағы колледжге тапсырдым. Заңгерлік мамандығын тапсырдым. О жерден 2010 жылы тапсырып, дипломның колледжіне бардым. Алғаш алған білімім өнер жолында шыңдалуыма себепші болды дейді. Бірінші курсқа қабылданған кезде Қаубай Руслан деген ағамыз болды. Тараз жақтың тумасы. Сол ағамыз керемет ән айтып отыр екен, енді Азия тобының. Толғанай, толғанай, бақыт қос қонғанай деп. Сол ағамызға еліктеп, құштарланып, одан сайын жігерлендім. Сосын жаймен бірте-бірте сол ағамызбен араласып, сыйласып, бауыр болып, ол кісі мен бірінші курсқа келген кезде ол кісі үшінші курсқа көшіп кетті. Сосын біраз тәжірибе алдым ол жерден. Сол колледждің концерттерін, тойларын өзім ұйымдастыратын, іс шараларын өткізетін, қоғамдық жұмыстарға қатысып, біраз мақтау қағаздар алып, сол колледждің ішінде қабырғасында менің суретім тұратын үздік жаңағы
оқушымыз деген сияқты, студентіміз деген сияқты. Сондай-сондай, сол жерден басталып, біраз тәжірибе алдым. Өкінбеймін негізі, жалпы өзім юридически оқығаныма. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы. Бұл тәмсілді әнші Шыңғыс Құралбаев есінен еш шығарған емес. Алматының тумасы қазір танымал актер Асқар Наймантаевтан тәлім алуда. Ол мамандық таңдаудан қателеспегенін айтты. Арманым болып жүрді осы өнерге тапсырсам екен, қалай тапсырсам деп. Мына Бағдәулет Арыстан деген ақын бауырымыз бар. Сол бауырымыз туған күніне шақырды. Қапшай қаласында сол жерде қонаққа шақырды, туған күніне барып. Ат салысып, бірге шай ішіп, ойнап күліп, суымызға түсіп, сонымен қайтып кеткен кезде Асқар Көмекбаев деген бауырымыз да болды ол жерде. Парадис бауырымыз. Сол бауырымызбен машинамның рөлін беріп қойдым ол бауырымызға кішкене әйтеуір. Шай ішсең көңіл жібиді ғой. Машинаның рөлін беріп қойсаң әйтеуір. Одан сайын сыйлық жасасаң қарым қатынас жақын болады дейді ғой. Бауырымызбен әңгімелесіп келатып, әңгімеден әңгіме шығып, осында Шыңғыс бауырым істеп жүрсің. Тойға шығам, ән айтып жүрмін. Осында мен бір оқуға түсейін деп жатырмын. Асқар Наймантаев деген ағамыздың актерский мамандық бар екен, ішінде соған тапсырып көрсең қалай болады деп мен бірден келісіп, содан жаңа документтерім жинап, сол жерге тапсырдым алған қалауымен. Қазір мен Аллаға шүкір оқып жатырмыз. Көп нәрсе үйретіп жатыр. Рахметімді айтамын, алғысымды айтамын бауырларыма да. Себепші болған. Шыңғыс Құралбаев өнердегі ағаларынан біраз тәжірибе жинадым дейді. 2013 жылдары таныстық. Мен оған дейін Тұрсын деген құдам болатын. Сол жылдар 2012 жылдары Тұрсын деген құдам звондады. Осындай Қайрат деген бауырым білесің ғой, дұртасы ағаң білесің ғой, сол ағамызға бір көлік керек болып жатыр еді. Сен көлігің болса кел таныстырып қояйын деп сол ағамызбен танысып бауыр болып кеттім Қайрат ағамызбен. Екі жарым жылдай қасында жүрдім өзі. Қолымнан алып батасын берді бауырым. Өтірік айтпайды екенсің, ұрлық істемейді екенсің, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетеді екенсің деп. Ол ағамыздың алғысын алдым сонымен. Сол кезде 2013 жылдары ауырмай жүрек деген хит ән шығыпты. Сонымен осындай бір жаңа жылдық бір бағдарламалар болды. Сол кезде Серікбол Сайлаубек те келді. Қайрат Нұртас ағамызбен бірге бардым. Серікбол Сайлаубек келді. Сол кезде қолында ол кезде стилі мынандай плащ киіп алған. Қолы арқан ағамыздың. Мұндай стилде келді. Сол кезде танысып, бауыр болып кеттік содан кейін. Шай ішіп, екеуміз бір районда тұрдық. Рысқұл Ахременко деген жерде. Экранға кіріп. Содан жақсы бауыр болып кеттік. 8 жыл мен бір үйдің баласындай бір нанды бөлісіп жеп, жақсымызды асып, жаманымызды жасырып, кейіннен елдің жердің батасын бірге алдық. 120 алты концерт бердік, тегін концерт. Қазақстанның үлкен апаларымыз бар, аталарымыз бар. Сол кісілердің батасын алдық. Мәриям жағыр деген орыс қызы 16-17-ге келген кезі қазаққа дудар деген ғашық болып сондағы Мәриямның айтқан сөзі дударари дудым бір сен үшін тудым шіркін ай дударари дудым ай дударари дудым бір сен үшін тудым шіркін ай дударари дудым ай. Ендеше өнер иесіне жағымды жаңалықтарыңыз көп болсын деп тілейміз. Алда көретіндеріңіз, қазақ эстрадасындағы тарап кеткен танымал топтар жайлы не білесіз? Топ
мүшелері өнерден бір жола кетті ме? Қазақ эстрадасында отандық шоу-бизнестің дамуына үлесін қосып, кейін тарап кеткен танымал топтар аз емес. Ендеше, құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламада халықтың жүрегінен орын алған тарап кеткен топтар жайлы айтатын боламыз. Іздейсің сен, іздеп жүрсің сабыла. Жанарыңнан арман оты жағыла. Жүрегің өз кеудеңе симастай. Ұйықтай алмай шықтың бәлде сағына. АБК тобы 1990 жылдардың ортасында Медеу Арынбаев, Қыдырәлі Болманов, Ерлан Көкеевтің бастамасымен құрылды. Медеу Арынбаев журналистерге берген сұхбатының бірінде АБК алдын ала жоспарланып құрылған топ емес деп айтқан болатын. 1996 жылы топ тамшылар әнімен кеңінен танымалдылыққа ие болды. Қайдасын, Айсылу, Бір тамшы жас, Говори мне о любви, Ботақаным сынды хит әндерімен көрермендердің көзайымына айналды. Топтың танымалдылығына қарамастан ұжымнан ең алғаш болып Ерлан Көкеев бөлініп кетті. Десе де бұл трио бүгінде халықтың жадында мәңгі қалды. Сөйлеші сөйлей ғызыл тіл, әліңі келдің алғалай, той бастарын ай құрарғай, осындай топты көргенде, оу-оу, арқалы жүрігай тұрармай. Сөз мар жанын ай терейін, мереке сауғай құрарға, отырсың бәрін жиналып, оу-оу, рұқсат етсең жарандар. Ай-ай-ай, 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 ай-ай-ай. Қыдырәлі Болманов топ тараған соң Рахат Тұрлыханов Қарақат Әбілдин сынды әншілердің продюсері болды. Бұған қоса Алатау тобының негізін қалады. Кейін Қарақатқа үйленіп, төрт ұл мен бір қыздың әкесі атанды. Қазір жеке кәсібі бар. Ерлан Көкеев К7 тобын құрды. Әнші мұнда да жемісті еңбек етті. Бүгінде Көкеевтің жеке мейрамханасы бар. Музыка саласында еңбектеніп жүр. Жұбайы Анармен бірге үш қыз бен бір ұл тәрбиелеп отыр. Жүрек толы арманға жастық әнін салғанда сездік біз уақыттың өткенін. Сезім сырға толғанда мойын сонбай жалғанға жастықтың қайырылмай кеткенін. Бағаланбас бақым, қол ғыленбіз сақым, көз алдымнан өте шықтау қай туралма шағым. Балбалалық уақыт жал жеткен бір жақыт қай туралып келмейді. Ал Медеу Арынбаев еліміздің құрметті әншілерінің бірі. Ол да отандық шоу-бизнестің дамуына өз үлесін қосып келеді. Арынбаев екі баланы өсіріп отыр. Бар әлемді құшып, әнге саласың, мені менен тауып жарасың. Көрмесең анашың, сағынып қаласың, артымнан іздеп барасың. Асылым анашым, қартайып барасың, өзіңде бүгін баласың. Нұрмұқасан тобы. Әншілер шығармашылық жолын 1990 жылдардың басында Бауыржан шоу театрынан бастады. Бірі салмақты сырбаз азамат болса, екіншісі қастары қосылған сымбатты жігіт. Бұл топтың «Махаббат мәңгі ертегі», «Құдашағыз», «Не пайда», «Бақытыңды жырлайды», «Іздеймін сені», «Неткен өмір» секілді әндерін халық ерекше ықласпен қабылдады. Нұрмұқасан дуэті 25 жыл бойы жұптары жазылмай сахнада өнер көрсетті. Әншілер 2015 жылы айтулы датаны атап өтіп, жеке кештерін өткізбекші болған. Бұл туралы
Нурлан Қонысбаев қазақстандық журналистерге берген сұхбатында айтқан еді. Алайда бір жылдан соң Нұрмұқасан тобы тарап кетті. Бұны Мұқасан Шахзадаев растады. Ол соңғы кездері жеке шығармашылығына көңіл бөліп жүргенін ашық айтты. Журналистерге берген сұхбатында топтың тарауы әншілердің жеке мәселесі екенін атап өткен болатын. Біріншіден халыққа рахмет айтамын. Олар Нұрмұқасан тобын іздеп оның қайта бірігуін қалайды. Дегенмен бұл өмір, топтың тарағаны өзімізге де өкінішті. Бұның себебін жариялаудың қажеті жоқ деп санаймын. Бұл Нұрлан екеуміздің арамыздағы дүние, дейді Шахзадаев. Бүгінде топ мүшелері жеке өнер көрсетіп жүр. Сен жоқ жерде жүрек әндетпейді. Сен жоқ жерде күнде мәңгітпейді. Бақыттың қолым сәл жетпейді. Сен жоқ жерде. Жылдары қазақ эстрадасында жарқ еткен топтың бірі Бәйтерек. Оның құрамында Ерлан Малаев, Нұркен Өтеуілов, Сайлау Қамиев өнер көрсетті. Әншілердің негізгі мамандығы актер болғанына қарамастан, олардың орындауындағы «Ханшайым сен» әндерін халық жылы қабылдады. Олар осы күнге дейін тыңдармандардың сүйікті туындыларының қатарында. Ал қазір әншілер актер ретінде еңбектеніп жүр. Домино. Топтың негізі 2005 жылы қаланды. Оның құрамында Шолпан Бейсенова, Закир Егенбердиев және Антон Фост өнер көрсетті. Олардың «Айымай» әнін халық жақсы қабылдады. Кейін трио белгісіз себептерге байланысты сахнадан көрінбей кетті. Ал 2012 жылы пилот тобының бұрынғы мүшесі Дәурен Байназаров Доминоның музыкалық продюсері болды. Ол «Капелька яда», «Лови дыхание», «Майо» әндерін жазды. Топтың жұмысы жандана бастағандай көрінген еді. Алайда бір жылдан соң ұжымнан Антон Фост кетті. Закир Егенбердиев бүгінде онымен байланысу қиын дейді. Дегенмен ол Антонның үйленгенін Алматыда тұратынын жеткізді. Ал топтың мүшелері Шолпан мен Закир бүгінде жеке өнер көрсетіп жүр. Тобы Тараз қаласында құрылды. Алғашында оның құрамында Иван Бреусов, Уәлижан Ишанқұлов, Станислав Ли, Владимир Хан, Ербол Жайлауов, Асхат Телебаев пен Андрей Малышев сынды әншілер өнер көрсетті. Жігіттер 2000 жылы Алматыға қоныс аударды. Ал бір жылдан соң продюсер Ерік Тастанбековпен танысты. Нәтижесінде 101 еліміздегі ең танымал топтардың біріне айналды. Ал «Сердце под прицелом», «Дай мне время» қазақстандықтардың сүйіп тыңдайтын әндеріне айналды. 2004 жылы топтың мүшесі Иван Бреусов Ресейдегі ең танымал «Фабрика звезд» тележобасына қатысып, 101-дегі жұмысын жалғастыра берді. Уақыт өте келе 101 тобы концерттерден көп көрінбей кетті. Ресми түрде топтың тарап кеткені жайлы ақпарат тарамады. Ағанымен Иван Бреусов жеке ән айтып, бірнеше бейне баян түсірді. Алдағы уақытта 101 тобы қайта сахнаға шығуы мүмкін. Метис тобы. Шығармашылық ұжым 2006 жылы жұмысын бастады.
Топта Руслан Седьмой, Валерий Задорновский, Айза Галиева өнер көрсетті. Олардың «Высшие руки», «Звон бокалов» әндерін тыңдармандар жоғары бағалады. Сондай-ақ музыкалық топ Ахан Сатаевтың «Рекетир» фильмінде саундтрек жазды. Кейін метис тобы тарап кетті. Арнау тобы. Суперстар жобасы аяқталған соң, Нұржан Керменбаев пен Жанар Хамитова арнау құрамында өнер көрсетті. Олардың «Сенен басқа Астана менің махаббатым» әндерін тыңдармандар сүйіп тыңдады. Бірнеше жылдан кейін Жанар Хамитова топтан кетіп қалады. Әнші арудың орнын көп ұзамай Салтанат Бақаева басады. Нұржан мен Салтанат жемісті еңбек етіп, «Егіз лебіз», «Адалдық», «Аңсарым сен», «Сүйе берем», «Махаббат жыры», «Сағындың ба» әндерін жазды. Алайда 2016 жылы арнау тобы жұмысын тоқтатты. Армандарға алыс берге жетейін, жоққа сабыр барға шүкір етейік. Хақ жолымен жүрейік парыз еткен, адалдықтың туын көтері. Хақ жолымен жүрейік парыз еткен, бүгінде Салтанат Бақаева мен Нұржан Керменбаев жеке шығармашылығын қолға алып, сахнада өнер көрсетіп жүр. Қайда келмес айналып, бала күнің ай, баста алғалы тұр енді, жан өмірін құрбан.